Адам бақытты болу үшін қанағат керек дейді. Байлық деген сол қанағат негізі. Оны ата бабаларымыз әуелден айтып кеткен ғой, қанағаттан артық байлық таппадым деген керемет шешендік сөздер бар. Сондықтан негізі осы өмірдің қанағаты ол нағыз байлық. Сіз мүмкін миллиардтаған ақша табуыңыз мүмкін, бірақ егер жүрегіңізде сіздің қанағат болмайтын болса, онда ол ақша сізге бәрібір дәмін татпайсыз. Ол ақшаның рахатын да көрмейсіз. Халқымыз оған да әдемі айтады. Сенің қанша қаражатың болса да, бір асқазаныңнан артық нәрсені жей алмайсың. Бір үстіңе иығыңа ілген киіміңнен артық кие алмайсың. Яғни сіз мүмкін бір жерге барып, бір магазинге барып, үстіңізге киетін киімнің 100 түрін сатып аларсыз. Бірақ ол 100 түрін сатып алсаң да ше, сіз біреуін ақ киесің. Бір кигенде біреуін киесің, жүзінің бәрін кие алмайсың. Сіз бір жерге барып, бір дүкенге кіріп, базардың бәрін көтеріп кетуіңіз мүмкін ақшамен. Бірақ сол жердегі бір асқазаныңызға жететін тамақтан артығын жей алмайсың.